Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Тілдарын облыстық тілдерді оқыту орталығының оқытушысы Сайран Тұрсынбайқызы. Добрый день, уважаемые зрители. Вместе с вами преподаватель областного центра обучения языкам Тілдарын Сайран Тұрсынбайқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қазақ тіліне тән қ, ың, ха дыбыстары. Тема нашего сегодняшнего урока – специфические звуки казахского языка к, ң, ха. Қ дыбысы дауыссыз, қатаң дыбыс. Қ дыбысын айтқанда тілдің артқы бөлігі көтеріліп, таңдайдың артқы бөлігіне тиеді. Сөздің басында, ортасында, соңында кездеседі. Қ – глухой согласный звук. При произношении звука Қ задняя часть языка, поднимаясь, касается задней стенки неба. Встречается в начале, в середине, в конце слова. Мысалы, например, құжат – документ, құжат – документ, қабат, этаж, слой, қабат, этаж, слой, тақта, доска, плита, тақта, доска, плита, мақта, хлопок, мақта, хлопок, бастық, начальник, бастық, начальник, қасық, ложка, қасық, ложка, астық, урожай, астық, урожай. Ың дыбысы мұрын жолды, үнді, дауыссыз дыбыс. Ың дыбысын айтқанда тілдің артқы бөлігі таңдайға тіреліп, ауа мұрын арқылы шығады. Сөздің ортасында және соңында кездеседі. Ың – носовой, заднеязычный, сонорный, согласный звук. При произношении звука «ың» задняя часть языка упирается в небо, и воздух выходит через нос, встречается в середине и в конце слова. Мысалы, например, кеңес, совет, кеңес, совет, кеңсе, офис, кеңсе, офис, жаңалық, новость, жаңалық, новость, таң, утро, таң, утро, ертең, завтра, ертең, завтра, заң, закон, заң, закон, кең, просторный, кең, просторный. Ха дыбысы қатаң, дауыссыз дыбыс. Ха дыбысын айтқанда ауа ешқандай кедергіге ұшырамай, көмей арқылы шығады. Сөздің ортасында кездеседі. Ха – глухой, согласный звук. При произношении звука ха воздух проходит через гортань без помех. Встречается в середине слова. Мысалы, например, қаһар – гнев, ярость. Қаһар – гнев, ярость. Қаһарман – герой. Қаһарман – герой. Шахар – город. Шахар – город. Жихаз – мебель. Жихаз – мебель. Гаухар – алмаз. Гаухар – алмаз. Айдахар – дракон. Айдахар – дракон. Енді осы әріптерге байланысты сөздерді қайталап тыңдаңыздар. Теперь еще раз прослушайте слова, связанные с этими буквами. Қ әріпі, буква Қ. Құжат, документ, қабат, этаж, слой, тақта, доска, плита, мақта, хлопок, бастық, начальник, қасық, ложка, астық, урожай. Ың әріпі, буква ың. Кеңес, совет, кеңсе, офис, жаңалық, новость, таң, утро,
ертең, завтра, заң, закон, кең, просторный. Х әріпі, буква Х. Қахар, гнев, ярость. Қахарман, герой. Шахар, город. Жихаз, мебель. Гаухар, алмаз. Айдахар, дракон. Осымен кезекті сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше. На этом очередной урок закончен. До следующей встречи.